Шахматшылар керуені Шымкентке жетті. Freedom Broker бас серіктестігінің қолдауымен жүзеге асып жатқан республикалық жоба миллионды шаһардың шахматшыларына тың серпін берді. Ақыл ойды ұштайтын интеллектуалды ойынға қатысушылардың қарасы қалың. Гүлсанат Қалмырзағызы жіліктеп жеткізсін. Шырайлы Шымкент қаласына бүгінгі ат басын тіреп, бүгінгі таңда осындай үлкен мерекелі іс-шара өтуде. 20 спортшыларымыз бақытын сынап, еліміздің осы интеллектуалды дамитын шахмат керуенінің шахмат жеңімпаздары анықталғалы тұр. 10 қыркүйекте басталған керуен қазірдің өзінде 10 аймақты жүріп өтіп артқа тастады. Көкші өңірінен бастау алған шахматшылар бәсекесіне кәсіби шахматшылар емес, әуесқой ойыншылар қатысып бақ сынауда. Это большой проект, который направлен на популяризацию шахмат в нашей стране. Бұл турнирге еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейінгі азаматтар қатысалады. Үміткерлердің ешбірінде шахматтық рейтингі жоқ. Бүгінгі байқауда белсенділік танытқандар Түркістанда болатын гранд финалға жолдама алады. Әл-Фараби алаңында тігілген мобильді киіз үйде үміткерлер ойынды бір мезетте бастады. Бәс артық бәсекеге 60 үміткердің ішінен іріктеліп алынған 20 шахматшы қатысып белсенділік танытты. Солардың бірі Асылбек Түйетаев, ол мамандығы бойынша қаржыгер. Шахмат десе ішкен асын жерге қоятын Асылбектің арманы асқақ, жүлдеден үміті бар. Алдыңғы жарыста 11 турдан 11 қарсыласпен ойнадым. Ол жерде 7,5 ұпай жинап 11-ші орынмен аяқтадым. Шахматпен айналысып келе жатқаныма, енді бала кезден шахмат ойнаймыз. Біз өзі отбасымыз жалпы барлығымыз шахмат ойнаймыз. Әкем, қарындасым, інім, ағам, барлығымыз осы былайша айтқанда шахмат отбасымыз. Бүгінде ел арасында Қазақстан тек өз елінде емес, бүкіл әлемдегі шахматтың дамуына еңбек сіңіріп жүр деген пікір жиі айтылуда. Ал зияткерлік әлеуетті насихаттайтын мұндай жоба бұрын-соңды болмаған дейді ұйымдастырушылар. Бұл іс-шараны біз қолдағанымызға өте қуаныштымыз. Және де әр қалалардың бәрінде осы Шымкент керуені жүріп өтуде, Шымкенттен кейін Түркістан қаласына өтуде. Және де осы шахмат тақтасының үстінде алған балалардың, жастардың ой санасы мүлдем басқаша болады. Сол алған бағыттан біздің жастар үлкен осы қаламыздың, осы еліміздің әл-ауқатын көтереді деп ойлаймын, оған сенімдімін. Керуеннің келу аясында Қазақстан шахмат федерациясының Шымкент қалалық филиалы ашылды. Оның төрағасы Сапарбек Тұяқбаев болып тағайындалды. Ақтық сын тұран төрі Түркістанда сәрсенбі күні өтеді. Гранд финал жеңімпазына қомақты жүлде тағайындалып отыр. Терең ойлы шахматшыға 5 миллион теңге табыс етілмек. Жалпы жүлде қоры 16 миллион теңгені құрайды. Гүлсанат Қалмырзағызы, Әли Мәлік, Ербол Мақашев, жаңалықтар.